Республикада язғайларда тыншаятан адемлерді су ем от қазалардан қоршалау кекінен правительствода сөз барлырылды. Еркін халқ ауында яңы мешіттің құрылысы белсінді бардырлады. Еркін шахар поселогының Хусин ем Мұрзият Кумуковлар айел құрып яшайтанылары 45 ел толды. Күн яхшы болсын, балы телеқараушылар. Эфирді Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова соңғы хабарларды береміз. Язғайларда республикадың яшаушыларын от ем су қазалардан қоршалау ақында мәселеді правительстводың иында қарадылар. Иында правительство председателінің бірінші орынбасары Хызыр Чеккуев жүргізді. Толы хабар бізім алдыда репортажды. Су ем от қазасынан қоршалау комиссиядың кезулі иінін республиканың правительство председателінің бірінші орынбасары Хызыр Чеккуев ашты. Комиссия бізім ауылардың администрация башылары, ем республиканың яваплы бөліклерінің етекшілері қатнастылар. Яз алдыда ем әдемлер, әйелдерімен, түрлі күплермен орманға су яғасына тыншай башайықлар. Сосы әдемлерді, ем бөтенді балаларды қазалардан қоршалау мәселесі бірінші орынға шығады. Соның үшін олардың тыншайыларын әр яқтан да қанығысыл қарау ем қоршалау керек. Деятельность подразделений Главного управления МЧС России направлена на выполнение задач в области государственного надзора за маломерными судами, базами, сооружениями для их стоянок, пляжами и обеспечения безопасности людей на водных объектах в пределах своей компетенции. На сегодняшний день на учете в Главном управлении МЧС России по республике состоит 6 пляжей для массового отдыха людей. Сергей Кравченко-дың белгілеуіне көрі көбісінші бәлі қазалар әдемлерді суға түсуге келіспен ерлерді сақлайдылар. Елбетті ең бастып ата-аналар балаларға су яғасында сақ болмай керекілер. Ем тыншайу ерлерді, есіртеті анзатларды ішпей керекті олар. Тезден салы республикада балалардың тыншайу лагерлері құлық етіп басылаяқлар. Соның үшін сосы айларды тек пайдалы ем қызықлы етіп қалмай, сауықты сақлауды да ойланмаға керек деп беркітті. Өзінің сөзінде республиканың білім беру министерствасының басшысы Инна Кравченко. Біз бәрі қоршалау ен тынышлықты әжетсілеу органларыман дар балансыста қолу өтпей керек біз, деді ол. В этом году на территории нашей республики будет функционировать 110 детских лагерей. Бұл бізім республикада 110 балалардың тыншайу лагері құлы едейік. Олардың ішінен 101-і күнделік яшауларыман, ем етеу қалалардың тысында онлазған лагер болайық. Балаларды толысынша аспан әзетшісінде өсін. Бұл озған еларғы көрі 123 мәң мәнетке артық ақша шығарлайық. Средства на организацию питания в школьных лагерях в этом году увеличили. Онан басқа болып, республикада бұршақ соғуға қарсы шығу үшін құлықлар қаратылғандар. Табиатта болатан бәле қазалардан қоршалау үшін да профилактика құлықлары етілекілер. Фарида Сидахметова, Альбина Ламкова, Миха Караклян, соңғы хабарлар. Еркін халқ ауылында 2 ел яңы мешіттің құрылысы барады. Бұл саваплы істе түрлі ерлерді яшайтан ноғайлар қатынасадылар. Сосы заманның ішінде қайдай құлықлар етілген ақында бізім алдыда репортажды қараңыз. 2 ел артты, 2022 елдің құралайында Еркін халқ ауылында яңы мешіттің құрылысы басланды. Ауыл икон, ескі мешітке икон байрамларға, ем ораза айларында елатаған адамдар оға сыймайдылар. Соның үшін яңы мешіт керек ақынды сөз көп елардан бербетін көтерілетаған еді. Ауылдың имамы Мұрат Әлі Әжі Бадрақовтың айтуына көрі, 2 елдің ішінде бек икон қолуға етілген. Ем бұл істе тек ауылдың яшаушылары туыл, түрлі ерлерді яшайтаған ноғайлар икон ярдам етеділер. Айтпатын өнлерді Москвадағы ноғайлардың қазияты, ем оның башысы Рашид Әжі Акказиев мешіттің құрылысына 1 миллион мәнет ейіп ебергенлер. Бисмилла рахмен рахим. Көп керем айтылды, мұнда сөйледі айтақ. 22 жылда басланды мешіт салынып. Мына майдың онында 2 ел болды. Мәселе көрес, қайта қымзатлар етілінді. Байда бос ереді, бір затта еуді алдын. Азаздан-азаздан салынды мешіт. Не заттан басладыңыз? Кім бірінші болып құлықты басылады? Мешітті бір, ана, бізде кішкей мешіт бар, бұлайда. Судың яғасында кішкей мешітіміз бар, соның
сонда бір кішке жиын еттік екі ел артта. Ораза байрам, ораза құтылған еді, ораза байрамнан соң ямағатпан жиылсып, сонда ямағатпан жиылсып, сонда бір кішке жиын еттік. Сонда яңы мешіт салма керегін созатқа келдік көтерімізді, бір сөзге келдік салуайымызды, яңы мешіт сама керек екен. Сонда салуай айырып, кімзатпан алыспа керегін, орыс тілінде айтсақ, оргкомитет деп айтыламыз. Оргкомитет жидық, кімзатпан алыспа керек, кімзатқа нетпе керек. Сол бір сөзге келіп, бір майдың онында, 22-ші жылда басладық мешіт салып. Сол заманнан алып, қайдай құлықлар етілген, кім сізге ярдам етеді? Біз өзіміз жиып басладық, басында шот аштық. Шот аштық, мешіт хақ деп бар. Мешіт хақ деген ол өмірі бұрыннан берді айтылып келеді, ол мына мешіттің хағы. Ол соға деп, мешітке деп ақша нетеді ол мына жиылады. Біз шот аштық. Сол шотқа, сол мысалы интернет не бар та, телевидение бар, интернет бар. Көп адамдар білді соны, көп адамдар сөйледі, біледі. Ем сонда ақыртын-ақыртын, сонда таслап басладылар. Сол халық ямағат, сол халық ямағатқа, соның мына жиған затларына, мына тақымсап, мына сөй етілді. Бүгінгі күнгі мешітте бек көп құлық етілген. Тысқы ісілер ызына келгенлер. Ішінде бөлмелер айырылғанлар. Мұнда икон намаз қылынатын зал, хатынлар ем еркісілер абдес алатын айырым бөлмелер, неке қиуға да айырым бөлме, екінші шарлықта медресе болайық, төменді асханы. Мешітке су ем электроқуат кіргізілгендер. Құлықтың көбісін алда яшайтан ұстай асылар өз қоларыман еткенлер. Өзіміздің мына науын неткен язған адам, архитектор болсын, қайдан білейім, бетонмен алысатан, бетонды білетін адамлар, темірді білетін адамлар. Міне түбінен бастап басына шығып, өзіміздің ясыларымыз, сөйле ұсталар бек көп, құлықтың несін аңлайтандар бек көп яслар бар, өзіміздің ясыларымыз. Басқа жақтан келіп еткендер де бар, басқа жақтан келіп ярдамласқандар да бар. Аманда көбіншісі айтпа ойлақпыз, өзіміздің ясыларымыз, мына нелер, мына ұста яслар да бек көп адам мында қолын нетті. Мына мен естім, мында тек сіздің ауылдың әдемлері туыл салы, яңақтан ноғайлар өз ярдамларын етеділер, сол шөтке ақша тастайдылар. Ем бүгінгі заманға дейін сол сіздің шөтіңіз ақша қосылып барады, ама сіз тағы да оға шығарасыз. Қайдай құлықлар етілгенлер, ем кім сізге сонда икон ярдамды етеді? Мында көп затлар етілінген. Басқа яқтан да келетін адамлар бар, етлік затлар да бар, етлік затлар да бар. Көп адамлар ярдамласа да, бек көп адам ярдамласты, қайсы бірсін айтыңды білмейсің. Мында қайдан білейім, Северден де ярдамласқанлар бар, өзіміздің адамларымызда. Көбіншісі міне өзіміздің адамларымыз көп ерде интернет не міне сөй болады да. Сондан да естетан болырлар. Аше сондан да естіп, нетіп еверетан адамлар бар. Бізде мешітте шот бар, сол шотқа тасланады сол затлар, сол затқа етілінеді. Мешіттің құрылысы бек яуаплы іс. Соның үшін біз асықпай бәр затты да мұқият етпей шалысамыз, дейді Мұрат Әлі әжі. Еткенен соң ұзақ заманға дейін мешіт керекілік кебінді тұрма керек. Ауыл яшаушылардың саны Аллаға шүкір өседі, ем яңы мешітке 500-ден артық әдем сыймағы болайық. Юқ заманда етлік затлар сөйлеміне тел тартылды мұнда Советке неге деп. Сөйлеміне сылау басланмаға керек, шынмене сыляқлар, Аллах айтса. Тезірелерде азыр болатан бор сөйлі, тезірелерді азырлайдылар сөйлі. Олар да салынмаға керек. Ондан басқа енді мына язда газды да кірістік болып, сөйтіп те бір не болды, сөйтіп қағыдылар берілген. Сол газды да кірістікпе керекілер. Газдар кірген болса, біз мында кірмей деп ойлайық. Аняқта оразада айтпаға дарауи намаз деп бар. Дарауи намаз, онда бек көп адам келеді оразада намаз қылынатан. Сол намазға да үйтіп біз анда сыймай бастаймыз. Ярцымыз қазан үйде, ярцымыз қайдан білейін мешіттің ішінде. Екі кесек болып, екі кесекке бөлініп сөйтіп намаз қыламыз. Мында газ кірген болса айтпаға суықларға шүкім, мында біз көшпейді деп ойлайық. Мында сол дарауи намазды да мында қылмай ойлайық. Ораза байрам болсын, құрман байрам болсын, біз қылмай ойлайықпыз, мында жиылмай ойлайықпыз. Ана қалған бір екі
Этлмейган затларды этпе олякпыз біз несімен. Кіргеннен соңда етілмейді. Кіргеннен соңда етпей олақпыз. Ана бірек етілмейген затларды кіргеннен соңда етпей олақпыз. Күн сайын мештің ашылған шөтіне ян-яқтан ақша түсіп тұрады. Ем бұл саваплы істе қатнасқан әдемдер қайды икон затты еті тағанларын аңлайдылар. Тез арада мештке газ кіргістілек, ем ярасқылы терезе көзлер салынаяқлар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбуков, соңғы хабарлар. Қараша Жеркеш Республикасында орта кеспілі білім беру отанларының еңді игі оқытушылары белгіленгенер. Йұртымызда елдің ұстасы деген Саулай Россиялық сынасудың регион дережесінің тамамлары соғылдылар. Еңді игі ұста деген белгі үшін 2 ай бойынша республикадың 13 оқытушысы сынасты. Тамамларға көрі еңді игі ұста деген атқа Киру-Кавказ Өкімет Академиядың ұстасы Дәулет Мамхиагов, Туризм М-сервис Қазаншылар колледжінің ұстасы Марина Идиева, М-Еркіншахар агротехнологиялық колледжінің ұстасы Белял Карасов тиісілі болдылар. Оқытушылар өздерінің тек биік кеспілік ұсталықтарын көрсетіп қалмай, оқытушы насихатшы деген еңді манетлі қасиетлерін, өз ісілеріне алалықты, балаларды сүйуді көрсеттілер. Сөйлі болса, рекламадың вақыты бізімен қалыңыз. Улыбка возвращает зрение. Фемтолазерная коррекция зрения в клинике доктора Крылова «Окулюс Арт». Дава Торцев 39А, 43 73 87. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданное для невест. Постельные принадлежности, одеяло, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Черкесск, Октябрьская, 321Б. Телефон 8 929 860 8036. Стал поваром и купил квартиру. Стала юристом и купила машину. Стал механиком и открыл свое дело. Ставропольский кооперативный техникум. Выбирайте специальность и исполняйте свои мечты. Современная хирургия катаракты и глаукомы в клинике высоких технологий микрохирургии глаза в городе Ессентуки. Выполняем операции по полису ОМС. Ессентуки, Гоголя 80. В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фискор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәрі газ бұрғыланы тартып бұшар мұрат барды. Черкесск хабы зғуғы медеш зұпитым зағызы көжініға оқуға хүрші көчіміш. Нола районда яңы сатсалық манелігі болған меканабы құрылысы баспаяқ. Абаза район акыт көрпінула адзы агазаатра көрыцай бізі хара қазлы. Иге ам лекары аша ахтурала анхарапа аушид. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Озған емада Қараша-Черкес Республикасының Ямағатшылық палатасында автомобиль жолдарының сапатлығы, қауіпсіздігі деп аталған төгірек стол ұзды. Қайтып қауіпсізданма, жол бәле қазаларсыз яшама болаяқ ақында толсынша алдыда репортажды қараңыз. Автомобиль жолдары елден елге автоколік айдаушылар, жүргізушілер үшін өткір мәселе болып қалады. Бір кесеклерге қосымша жолдарсыз тарлық, басқаларға жолда өтпегі тиісті жер болмауы тынышлануды тудырады. Сол ем басқа манелі сорауларды түнеулерді республикамыздың Ямағатшылық палатасында озған төгірек столда қауіпсіз ем сапатлы жолдар деген міллет проектін таралтудың қалабында кең тергетілер.
За выезд на туннеле подъем, где асфальтный завод, подъем длинный. Ну почему столько лет она эта дорога, третью полосу нельзя? Поддерживаете, правильно? Конечно, там даже не то, что мы... Да, это очень опасный участок. Надо третью на подъем, чтобы две машины, ну одни могли обгонять. Йолларды қауысландыруды күшлендіру бойынша ойлар тек автомашиналардың айдаушыларына туыл, өкіметлік автоинспекциясының құлықшыларына да туадылар. То есть есть такие моменты, да, где, например, к слову, не нужно ограждение, а там по проекту указано, и все, это надо установить. А где необходимо, отсутствует это ограждение. Ну, то есть мы хотели, как вот именно госавтоинспекция, хотели принять участие. Именно когда они определяют, чтобы мы тоже участвовали, согласовывали, и когда они сдают. Йоллардың шетлерінде салынған йол белгілері, йолларда сызылған қосымша йолақлар дайымда қауіпсіздіктің белгілері болмайдылар. Қайғадыр оңайлықлар түзілсілерді, яңы йоллар құрылысаларды, болдырлатан йол бәле қазалардың саны кемімейді, деп беркітеділер бірауыздан йол службасының құлықшылары. Установка дорожного освещения, установка ограждения, у них нигде не закладывается, у них только проезжая часть. И у нас из-за этого происходит рост ДТП. То есть тем лучше проезжая часть, мы все понимаем, да, чем тяжесть последствий, и скорость движения выше, и тяжесть последствий еще само собой усложняется. Автоколиклердің тезлігін өстіруден де, йол йорықларын сақи тұтпадан да басқа, көлік айдаушылардың айуанларды бастырулары да өткір мәселеге айланған. Сол затының ауырлығын үй айуанлардың иелерді толы аңлама керекті. Сол себепті де өкіметлік автоинспекциясының құлықшылары Черкес қала орамларында, ем республикамыздың йолларында профилактикалық қамаламаларды озғарадылар. Бұл озғарлатан амаламалардың бас борышы автоколик айдаушыларына МЕС арқалаға йол яңылысты кешірмейтіған түсіндіру болады. ДТП с наездами на животных. Таких в этом году зарегистрировано 29, в которых погибло 2 человека и 7 получили ранения. ДТП у нас большей частью данного вида связаны в Зеленчукском районе происходят, в Жигутинском районе, Прикубанском и Адыгехабрском ДТП. Асан Найманов, Майя Хамдохова, Али Бастанов, соңы хабарлар. Берк әйел, берк қырал деген бұрын ата-бабаларымыз. Сол айтудың ақиқатлығы неше өмірлер өтсі де өз мәнесін йоймайды. Ноғай районының орталығы Еркін Шахар поселогынан Хусин Эмурзият Кумуковлар әйел түзгенлі 45 йыл толды. Түн өнлерді оның әйелінде болып, әйелмен бірге қуанышларын бөлдік. Әлбетті 45 йыл бірге яшау ол әйел календарінде мәнелі шақ болады, ем әйел тарихында да сыйлы орынды тұтады. Әйел құру еңіл, ама көп йылардың бойында оныны нәсіплікте сақлау айлақта қиын. Егер әйелді тіл бірлік, ем аңлаулық патшалық сүретан болса, сол әйелді берекетті нәсіпте болады. Деп беркітті Кумуковлардың кеншегі Хусин Жанбековичтің алал қосағы Мурзият Мусовна. Үрігіде 26 йыл тұрып, мұнда қайтып, үй салып, 2011 жылда үй салып, сөйле үш күмінде яшаймыз. Әйелді үш бала өстірдің, 2 яс, 1 қыз. Көтерісті, Аллаға шүкір, ару яшайдылар. Бек низамлы балалар. Мен атам қайтып үйреткен, мен де сөйтіп орды үйреткен. Ең үйкені Тимур, ол уже 10 жыл болды Америкада тұрады. Қызым Новый Уренгойда қалды. Біз қайтқан заманда қызымыз сонда қалды. Кішкей ұлым бізбен бірге тұрады сонда. Енді айтсаңыз екен, әйелді міне соғадыр йылдар тіл бірлікпен татымлықта сақлау үшін не зат етпейді? Бір-бірін аңламау керек. Бір-біріне біраз сабыр болып яшамау керек. Бір-бірін сүймеу керек. Көт еткен затын сүйіп өтпеу керек. Бірлікке балаларды кішкейден үйретпеу керек. Чтоб балалар бір-бірімен татым болса, әйелінде де татым болақ деп білемен. Бізді сүйтіп үйреткен атамыз, анамыз. И уважение, иконерді сыйлап біліп, кішкелерді қатерін қалдырмай. Яғни сондай ценностыларды білсе, көтер заты дару болақ. Мен сүйтіп білемін. Енді сіздің туған ауылыңыз ақында айтсаңыз екен, қайда әйелді өстіңізді, неше бала өстіңізді? Мен Шабаз ауылынанмын. Менім атам Индралиев Муса Даутович. Анам
Дербишева Айси Барамбаевна болын. Орда бірге 50-ден артық яшаныр. Ақа авам да ақамда бек құлықша демдер болынар. Ақам сахарный заводта монтажник болып құлық өткен. Сонан Невиске командировка айвергенде өзімен яс балалар барған. Сорды аяп өзі ана азот деген заводта ана икон трубадан тымалаған. 9-жы этажный расстояниеде. Сонан аяклары ауыр, ауритан болды. Екі аянда сындырған еді. Онан соң, үшім кастегімен үрді, онан соң кастегі тастап деп үрді. 4 бала сырады. 4-уіміз екі қыз бар, екі яз. Орда каждыйда өзінің үйі, семьясы, балаларының балалары уже. Аше сөйтіп өстірген бізді құлыққа, құлық өтіп үйреткен, татымлыққа үйреткен, тура жолға үйреткен. Нер, біз родителеріміз. Абыз Кумуковлардың берекетлі әйеліне, яшаулары байтеректей бай болғанларын жораймыз. Асан Найманов, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Спутник деп аталған зейінлі балалар үшін ашылған республикалық орталығында яс мүсіншілерінің кеспілі оқу дәрежелері өтті. Оның тамамлары ақында бізім алдыда репортажды қараңыз. Міне екінші ел язлықта спутник деп аталған зейінлі балалар орталығында яс мүсіншілердің кеспілі оқу дәрежесі өтеді. Онда түрлі қалалардан, ем райондардан келген балаларды ұстап мүсінші Кошалы Зармамбетов үйретеді. Екі ема балалар орталықта яшап, Ганчар төгілігінде 6 сағат құлық етеділер. Мүсінілер ясаудың бірінші сырларына үйренеділер. Екі имада үйренген ем ясаған затларын балалар етекшілерімен бірге көрсетуге шығарадылар. Елбетте, екі имадың ішінде көп затқа үйренмеуі қиын. Ама балалар бірінші дәрістерді алып, енді де келекте бұл іспен қызықсынарлар деп сенім бар, дейді Кошалы Зарманбетов. Міне талаплы балалардың ортақ жерінде сонда біз сақтымыз болады, негізі екі ема болды, бұл смелі. Балаларды өзіміз сайладық, кім ясап болды, кім пластилинмен я балшықпен шығып болады. Екі ема мұны тұрғылар оқуларын еттілер компьютермен, тыныш айтылар. Ем 6 сағат еттіп өзім сөйтіған құлықтарымен. Көбісі бар еді, бірді алмаған, ама ясап болады. Балшықты. Орды кепсініп ішлерділер, біріншілер мен өктімсем, ордың ішлетіп үйреттім. Кет қолмаға кетпе, тегіран бір-екі сәт кетті әне, меніз кеткісі келмейді. Өзірін дәлі қалай ары болды, екі емада өзімісін өнерімісі тағыды көтердік, өзімісін етіп болатағын олды сезілді, негедесі біз заман кетпей тағады. Кім санет мектебінде оқыталар, олар маған бір керек келеді. Замалар болмайды. Амонда әр күнде екі ема қатуынан бері қатуын сөйлеп жатыр. Мен дағы бұл затпен әзірлігім келеді Сочиға. Сочиде мен әне ел болдым. Бір кедім мұнан Максим Захаров. Оны бек әру келді, әлді құлықларын көтерілді. Телефон ашқаным, апасына мамасына айтады. Мен бізбек қызысынан үйретіңген, енді сол айлақты өсті. Өзіне де ярайды, енді түсікті келеді. Сіз оқыған Санкт-Петербургта үлкен біздің саният мектебіне деген сонда әру мен оған еріп жатыр суреттерін интернетте болған. Сол себептен бәр балаларға да үйраймын, дағы да шешілер, бәрді болмасын суретшілер, мүсіншілер, ама мен берген істі, мен бір үйреткен кеспеді бұл Ганчар яғымын, олар дағы да естерін аларды ойлаймын, егер десе біреу хирург болғанда арып келгенде талып үйіне айтар, бізді көрсетіңіз үйреткен едім, давай мен жасайым, либертетейім деп, батпақтан деп, деп дағы дәрі бар. Сол үшін атасының мамасының дәрі, негізі бала өзінің өнерін әлден алып, орғы көбісіне 14 жас, біреуін 13 жас, біреуін 12 жас, сонымен әлді заманын алды да. Сол себептен жораймын олар өздерінің тамырына жетсінлер, ыспай әру адамдар болсынлар, егер біреу кесіп өтіп сүйек болса, мен көмек етемін. Өзім оқыған жерлерге. Жораймын Сочиде де болсын дағады, Сириуста. Негізі мұнда керек мектеп, мен өзім ортақ жерімде. Негізі ол болғанда балаларды
айтпайсы барды. Ишлер не деп өзір бір-бірісін тарып алып, өзір бір-бірісін қаратып етеділер. Ем бір яны қызықсынам, бұл қарачеркесі талаптадылар көп. Мені бұл мектепке де көп келеді. Мені барады дағыды бізімен басқалар литер адабиат жағынан оқыдылар. Ама оның да балар біткенден соң уроклары. Келетен бізге еппен 3-4 әдімлердің құлықтары бар мұнда. Мен ойлайым, өзімді сонда шыққанмен бірден ма көрсеткенде 12 ясында батпақтан қайтесін. Елетен мүсіндер. Бұларды да ойлайым, қозғандырды ойлайым, негізі сүйініп келеді. Орталықта кеспілі дәрежелердің методисті Лияна Темрезова сосы 2 имадын тамамларына жоғары белгіді берді. Емісіншілердің етекшісіне икон разылығын білдірді. Уважаемые родители, гости нашего центра, вот и подошел к концу наша интенсивная программа «Основы гончарного дела». Так быстро прошли эти 14 дней, да, я думаю, дети, которые были на этом интенсиве, почерпнули очень много знаний у такого профессионала, человека, знающего свое дело, у художника, творца в своем роде. Я думаю, таких людей, как Кашалит Ангатарович, у нас не очень-то много в республике. Хорошо, что вы у нас есть, Кашалит Ангатарович. Спасибо, что вы с нами. Я хочу пожелать детям, которые были у нас на интенсиве, большой чистой дороги, чтобы вы те знания, которые вы получили у Кашалит Ангатаровича, использовали в своей дальнейшей работе. Успехов вам, ребята, и дай Бог, чтобы вы еще долгие-долгие годы работали, творили, создавали, лепили. Пусть у вас все получается. Кошалы Зарманбетов еңді егі оқыған емге расықлы ісілердің көрсеткен ясларға, емқызларға орталықтың сыйлы грамоталарын ұзатты. Ол Эркін Халқ ауылында Кошалы Зарманбетов ергістет аны мүсіншілер құржоғына бірінші кластан алып үйреді. Мындағы спутникке болса, ол екінші ел келіп қатынасады. Я занимаюсь 7-8 лет. Мен бұл орталыққа екінші ел келемін. Маған мында бек ерайды. Біз мында көп затқа үйренеміз. Кошалы Тангатаровичтің кружогына Эркін Халқ ауылының орта мектебінде мен әлі 7 ел қатынасамын. Маған мүсіндер етпеге бек ерайды. Спутник орталығында яшағандай, емсіліп алғандай бәрі амалларда бар. Келекте де, мен мында кеспілі дәрежеде оқымаға сүйемін. Просто чудесное, все очень прекрасно. Көрсетуге балалар ата-аналардың да шақырғандылар. Яси көндір өз әулетлерінің қолларымен жасаған затларын көріп сүйінеділер, емсіқланадылар. Спутник орталығына икон разылықларын білдіреділер. Асан Найманов, Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашибока. Соңы хабарлар. Тіл мүлеттің байлығы, сол сөздердің ақиқатлығы, неші өмірлер өтседі йойын аяқлар, не десін, тілі йоқтың халқы йоқ. Соңғы заманларда тіліміздің байлығы йолы бұғы байатыр. Сол затты болдырмас үшін, Мәметеке әдебет сүретлеу журналы көп күш салады. Днөндерді Ставрополь крайының Нефтекум қала округының Нөкіс артизиан ауылында ноғай тілді ем өнерді сүйішілердің ноғайдың үйі деп аталған клубында республикамыздың балалар үшін шығатыған Мәметекей әдәбиет сүретлеу журналының презентациясы озды. Оның құлығында Ставрополь крайының регионлық ноғай мүлет мәдәниет автономия басшысы Зинадин Шандиев, Нефтекум қала округының депутаты Салих Бекмуратов, Степнов қала округының ноғай мүлет мәдәниет автономия басшысы Абдрашид Салыков, Мәметекей журналының бас редакторы директоры Асан Найманов, белгілі суретші шайыр Ислам Курманов қатынастылар. Оның барысында Асан Аждаутович балалар үшін шығатан журналды өткен тарихлік ел ақында хабарлады, емге елларға бірнеше ятлауында оқып естірді. Балы қараушылар, алдыда сізді күн әлі ақында білдірулер сақлайдылар. Мен сізбен бір ема амандасамын, яқшылықпан қалыңыз. Үшінші тамбызда Қарашай Шекеш Республикада шуақлық күн.
Черкес қаласында кеше ауада 15 градус, күндіз ауада 26 градусқа дейін ыссы. Ноғай районында да шуақлы күн. Еркін шақар поселогында кеше ауада 18 градус, күндіз ауада 24 градусқа дейін ыссы.